Қазақстандық банк Центр Кредит, Альянс және Каспи банктері банкротқа ұшырайды. Осы ақпарат бүгін елді дүр сілкіндірді. Банк басшылары болса, банкрот болмаймыз. Ол жайлы хабарлама жалған деп халықты сабырға шақырды. Бірақ салымшылардың бұған сенгілері жоқ. Барлығы дерлік банктегі депозиттерін алуға қалды. Олардың көптігінен тіпті кассадағы ақша таусылып қалған. Банкроттық жайындағы сыбыс қаншалықты негізді, немесе жалған? Тілшіміз Ердаулет Байдулаев анықтауға тырысты. Бұл Астанадағы екінші деңгейлі банктердің бірі. Кісілер депозитке салған қаржыларын алу үшін кезекке тұруда. Олардың көптігінен банктің бірқатар бөлімшелерінде ақша таусылып қалғанға ұқсайды. Сондықтан барлығы ірі деген орталығына жиналған. Алайда сол ірі бөлімшелердің өзі аса жартқан жоқ деп налиды қараша. В теңге беріп жатыр дейді, а в долларах бермейді. Долларах приостановили. Ақшаны алып, короче, кету керек болып тұр ғой. Неліктен сенбейсіз? Ау. Не үшін сенбей жатсыз банктерге? А неліктен сенуім керек? Банк басшылары банкроттық жайлы айтылған ақпарат жалған деп халықты сабырға шақырды. Тіпті негізсіз мәлімет таратушыны табу үшін құзырлы органдарға жүгінгендігін айтады. Сенімді сақтау үшін қорғануымыз керек. Қазір үш банк бірігіп жалған ақпарат таратқан адамды іздеудеміз. Оны табуға ықпал еткен адамға банктердің бірі 100 миллион теңге сыйақы беретіндігін мәлімдеді. Сотқа да кінәлілерді жазалау туралы арызданамыз. Бұл кісінің кінәлі деп тұрғаны мына мазмұндағы ақпаратты таратқан адам. WhatsApp арқылы жіберілген хабарламада былай жазылған. Кімде кімнің Альянс банк, БТА және Каспи банкте депозиті болса, оны алып алсын. Өйткені олар 3 күннен соң банкрот болады. Бұл мәліметті ұлттық банк қызметкерлері таратты. Банкроттық қауіп жоқ. Банктер жұмысын қалыпты жалғастырады деп ресми түрде мәлімделгенмен халық оған құлақ асар емес. Астаналықтар сияқты Алматы жұрты да депозитке салған артық қаржыларын дереу қайтарып алу қамымен жүр. Үміткер көп. Сондықтан мұнда да күні бойына толассыз кезек қалыптасты. Соң кейін жүгірдік, енді ақшамыз жатыр ғой. Алмасаңыз қалай не істейсіңіз? Бөлімшеде қолма-қол ақша таусылып қалды. Қазір мұнда ақша жоқ. Оны инкассатормен осында жеткізу жолдарын қарастырамыз. Арыз қалдырыңыздар, алам деген ақшаларыңызды береміз. Жағдайды ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов жеке өзім түсіндірем деп орталық коммуникациялар қызметінде арнайы брифинг өткізді. Бірақ онысы 2-3 минуттық баяндамадан аспады. Қандай да бір сұрақ не талқылау болған жоқ. Хотел бы напомнить, что в соответствии с законодательством депозиты физических лиц в любой валюте гарантируются государством. Ердәулет Байдулаев, Виктор Джигерис, 7-ші арна. Хабарымыздың жалғасынан көретіндеріңіз. Теміртаулық кеншілер медициналық әлеуметтік кеңестің жұмысына күмәнданып отыр, тіпті сотқа арыз дайындап жатыр. Әйелдеріне қол жұмсаған ер адамдар енді 30 күнге қамалады. Осындай өзгерістері бар заңға елбасы қол қойды. Ресей рублі де арзандап барады. Көрші елдегі экономикалық ахуал туралы халықаралық шолушымыздан білеміз.